Не хайсаларга не дейм. Хайсалар барган я. Бузуп кантардын түндө. А. Качыбай. Соттан ажатындар, арашатсыңдар. Жабалас болмайсыңдар. Олай болмады. Бүгінгі шығарылған соттың үкімімен мына әуежайды басып алды, бұзақылық жасады, тонады, басқа қылды деген сияқты айыптарменен. Гулечка. Мен Калина ауылдан келдім, ауылымызда су жоқ, газ жоқ, бірақ оның не керегі бар, халыққа мынандай жаққа келді. Саясат айтқан еді. Саясат. Енді барымыз мен алып отырсам. Бірақ мен сөйтіп Ну такой, да. Ол тарих пәнінің мұғалімі, 4 баланың әкесі міне, сотталып жатыр. Міне, жаңа Қазақстанның жаңа соты осылай өтеді. Көріңдер. Оты тақып қойды. Сыртында жылы ба? Пустите
раз, где возле здания Горохова сюда стоит 14-30 часов. Yani kabarlasıp da zaten. Kapustik dedin mi? Niyet. Kavas. Adınızlar biz dağda durumuz. Kırkısın bizde. Дал номер 9, вы уже заранее определили. Прошу вас допустить в режиме офлайн, где мы до суда доведем свои объективные ходатайства по порядку проведения судебного заседания. Я имею в виду по участию в самом заседании в режиме офлайн. Далее суд уже сам решение примет. Тем более, уважаемый суд, в данном случае мы считаем, что суд ограничивает, согласно УПК статье 8, права граждан на судебную защиту. В данном случае суд не имеет права ограничивать по форме в режиме онлайн или офлайн. Тем более, что, если не ошибаюсь, в мае текущего года пандемия на территории Казахстана отменена. Соответственно, в данном случае необоснованным было решение суда провести столь громкое уголовное дело, которое имело широкий общественный резонанс на территории Казахстана, проводить в режиме онлайн. То есть ограничим доступ широкого населения нашего Казахстана к судебному процессу. Еще раз прошу вас. Она же сказала, видно. Хорошо, хорошо, я вас вижу. В уголовно-процессуальном кодексе нет такого, что проводить режим видеосвязи. Ну и здесь его нет. И в здание нас не пускают. Даже в Верховном суде, когда говорят онлайн-режиме, когда адвокаты приезжают в здание Верховного суда, судьи Верховного суда проводят заседание в офлайн-режиме. Это такая практика, когда адвокаты сами лично явятся в судебные заседания, проводятся в офлайн-режиме. А это мы пришли сегодня, чтобы провести судебные заседания в офлайн-режиме. Потому что дело очень сложное, в онлайн-режиме невозможно это провести. Тем более у меня дома интернет не работает. Отключили. Зума нет у нас. Зума нету. Поэтому мы вынужденно пришли. И здесь мы не считаем, что сейчас время, чтобы бояться какой-то пандемии. В уголовно-процессуальном кодексе не предусмотрено проведение процесса в режиме зума, по режиму видеосвязи. Просто вот смотрите, вот все пишут, подключитесь. Так мы подключены,
как мы подключены. Нас и не так не пускают, и в Zoom не пускают. Ну что за издевательство? Вас не пускают в Zoom? В Zoom, вот, секретарь пишет, подключитесь. Хотя все это время мы вот сейчас вот были подключены по ссылке, которую секретарь нам дала, секретарь суда. Вот сами подсудимые здесь находятся. Вот видим какую-то часть адвокатов, да, которые подключились. Но пишет, что мы сами себя задерживаем. Издевательство какое-то со стороны суда. Прекрасно видят и слышат, что мы здесь стоим. Я правильно понимаю, Айнары, там все, кроме адвоката? Рогадович. Да? Рогадович. Зарядка сотрудничает. Вам видно, да? Говори, говори. Мельком вызывался? Мельком вызывался? Полиция туралы заң бар арнайы. Ол заңнамамен реттелген. Сіз тоқтап жауап бересіз ба? Мұнда қаншама адам тұр, сізге микрофон ұсынып жауап беріңізші. Бақ өкілдері ұсынып отыр бұл жерде. Қызметкерлеріңіздің әрекеттері заңды ма? Кешіріңіз, мен қатқан жоқпын. Өзіңіз жүріп барасыз. Қызметкерлеріңіздің әрекеті заңды. Заңсыздығын көрсетіңіз, бұл қаншама видео камера бар, көрсетіңіз. Енді аты жөніңізді айтыңызшы кешіріңіз. Арман Кітапбай. Арман Елібекұлы, айтыңызшы, мына кісілердің бәрі сотқа келді да, адвокат өзінің қызметіне атқару үшін сотқа кірмекші болып тұр, бірақ сіздің қызметкерлер кіргізбейді. Сіз өкілісіз ғой. Жүрегі жауап береді. Нет, вообще, кто в здании суда есть? Что, шықпайма, адам бар, мы откуда знаем? Там кто-то сидит или нет? Біз үштен бері тұрмыз, мы күтіп, бірдем айтат деп. Бүгін сот, қой, бұл сот! Здание закрыто, значит, их нет на работе? Хочу правильно ставить вопрос. Звоните. Что делать можно? Біз кірмей, қояк, қорғау жүгір сұмай. Немене сот пен ойлайды, елдің тағдырымен неге ойлайды бұлар деген? Зал өте дұрыс айтып отыр. Бұл сот. Қазір жұмыс уақыты. Бүгін тек қана Айгерім Тілеужанованың соты қаралыстырып отырған жоқ. Басқа соттар да жүріп жатыр ғой. Басқа істер бар. Басқа істер бар ғой. Басқа адвокаттар кіру керек қой. Неге мына есік жабық? Жұмыс уақытында неге сот жабық? Бұны жоғарғы сот, жаңа Қазақстанның жоғарғы соты не дейді осыған? Қандай сұрақ? Қалалық сот. Қазір тек қана Айгерім Тілеужанова емес, бүкіл осы
басты сотқа қарайтын істердің біреу қаралып жатыр ма, қаралып жатқан жоқ па? Адвокаттардың бәрін далаға тұрып қойды. Адвокаттар неге далада жұмыс жасау керек? Неге олар телефон арқылы мына іске қатысу керек? Неге өз міндетін атқара алмайды? Сот отырсын, сот шешу керек. Вот именно. Біздер емес. Соны айтып. Мен қалай қатысым ба сот? Қалай жауап беремін? Мемлекетте сот қызметінің қамтамасыз ету принципіне бұл қаншалықты сәйкес? Бұл ең бірінші. Қалалық сот. Қалалық, даже сотқа сүйенбей, еңбек кодексіне, еңбек несіне несіп, бұлардың еңбегі ғой бұл. Бұлар осы жерде отырып, жалақы алып отыр ғой. Еңбек өз жасайтын өз жұмыс орнында неге отырмайды? Неге жұмыс орнын ашпайды? Неге жұмыс орнында халықты қабылдамайды? Не мәселе қайда? Ол бір. Ал енді соттың отырысын айтсақ, уже қылмыстық кодексқа басқа заңдарға сүйенсек, бұл сот ашылмайды. Бұл соттың бірінші инстанциясы ашық өткен, неге екінші инстанциясын бұлай жасап отыр? Және бұл сотқа өздерінің ходатайствосын барлық адвокаттар жіберген ашық түрде өткізу үшін. Барлық адвокаттар бұл жерде тұр. Бірақ бұл адвокаттарды қазір өз еңбегін, өз міндетін атқаруға бұларға тоқтау қойып отыр. Сондықтан бүгін мына сотталушы адамдар ғана емес, олардың құқығын тоқтау керек. Бүгін адвокаттардың құқығын тоқтату керек. Негізгі халыққа жабық екенін, заңға бағынбайды екенін анық көрсетсін. Скорая приедет. Постанды! Брат, жмешивай, брат.